11 қаңтар күні Зазеркале театрында «Как хомячок Новый год встречал» атты қуыршақтар қойылым өтеді. Онда кішкентай атжалманың қызықты оқиғалары баяндалады. Қыс мезгілінде ол тәтті ұйқыға кетеді. Досы қоянның таңға шайып жаңа жыл мерекесі туралы айтқан әңгімесі оның мазасын алады. Атжалманың арманы жаңа жылдық сыйлықты Аяз атаның қолынан алып жүздесу. Жаңа жылды қарсы алу атжалманың қолынан келе ме? Бұл туралы спектакльден біле аласыздар. Қойылымның басталуы сағат 15:00-де, билет құны 600 теңге. 2 жасқа дейінгі бүлдіршіндерге кіру тегін. Отыз бірінші қаңтар күні Атакент Экспо халықаралық көрме кешені сахнасында Армин Аван Буренаның концерті өтеді. Транспортшасы өзінің жеке радио шоуы бар және ірі электронды музыканың лейблін құрушы ретінде және таңдаулы диджей ретінде де әлемге танымал. Шаһар тұрғындары бұл кеште атақты музыканттың жаңа хиттарымен таныса алады. Концерттің басталуы 23:00-де. 16 қаңтар күні қаламыздың барлық кинотеатрларында «Не угаснет надежда» атты шытырман оқиғалы америкалық фильм көрсетіле бастайды. Картинаға арқау болған оқиға Үнді мұхитының тәжебелі теңізшісінің рахат өмірін күшті теңіз дауылы бұзады. Бір айналдырса шыр айналдырады дегендей, теңіздің ортасында бұзылған кемеде қалған ол өмір үшін күреседі. Ал теңіз жағасында оны туған туыстары күтуде. Кейіпкердің басына түскен қиындықтан сытылып шығар жол таба ма? Ол туралы фильмді көрген соң біле аласыздар. Ұзақтығы 1 сағат 40 минут.